Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермен. Асыл арна телеарнасында балалық шаққа саяхат бағдарламасы. Бүгін бізде қонақта тамаша ойын сауық отауының актері, автор, Қазақстан Республикасының жастар одағы сыйлығының лауреаты Бауыржан Орда. Ассаламу алейкум. Саламатсыз. Қош келіпсіз. Қалыңыз қалай? Аман есенсіз? Жақсы шүкір, аман есенбіз. Балалық шаққа саяхат жасауға дайынсыз ба? Бұйырса енді көрейік жасап. Енді балалық шаққа саяхат деген кезде әрине ең бірінші туған жеріміз есімізге түседі. Содан бастаса, қай өңірде дүниеге келдіңіз? Мен енді жалпы көбісі ойлайды екен, мені Шымкенттікі деп ойлайды екен. Шымкенттің азаматы, Шымкенттің тумасы деп, мен негізі Шымкентке қатысым жоқ. Шымкент жақсы көремін, бірақ өйткені кейін әскерде болдым Шымкентте. Жалпы мен Ақтөбе облысы, Шалқар ауданы, Шалқар қаласы деген жерде сол жердің тумасымын. 78-ші жылы таң енді атқанда, жаңа тарақандар айран сүтке батқанда демекші дүниеге келіппін. Бірінші Наурыз күні. Сол Шалқар деген өзі бір атақты жер, киелі жер, шежірелі, берекелі, мерекелі жер. Көп жер енді шатақтау жер деп те біледі. Ауылымыз біздің атақты шығарында шатақты деп жашын мәтіле ағамыз айтқандай. Сондықтан да сол Шалқар деген жердің тумасымын. Мен Шалқарды білеміз, қазақтың қайнап жатқан жерінің бірі. Ол жерде бір негізі Шалқарда уақыттың өзі екі есе басқаша жүреді ғой негізі. Уақыттың өзі екі есе үш түрлі уақытпен жүреді. Өйткен себебі Шалқар деген өзі мынау темір жолдың етегіне орналасқан. 8-9 жолдың торабы. Иә, 9 жолдың торабы. Сондықтан темір жол кезінде енді кеңес үкіметінің адамдарымыз ғой, Мәскеуге тікелей бағынған. Сондықтан мына линияның бойы, шойын жолдың барлығы Москва уақытымен жүрген. Сондықтан Москвамен жүреді. Одан кейін өзінің жергілікті уақыты дегені бар. Жергілікті уақыт Москва уақытынан 2 сағат кейіндеу жергілікті уақыт. Одан кейін кәдімгі ел жүретін Алматының, Астананың уақыты үш уақытпен жүреді. Сондықтан бір жерге тойға шақырса сұрайды, 12-ке десе, қандай 12? Москва 12 ма? Астана 12 ма? Местный 12 ма? Деп сұрайды. Местный, болды местный дейді. Сөйтіп үш уақытты да айтып түсіндірмесең, әлі күнге дейін сөйтіп шатасып дейді. Бір ерекшелігі барлығы таңғалады. Москвадан қанша километр жерде алыс отырсыңдар, неге москвашша жүресіңдер деп сұрайды бізден. Ол екі жер бар осында, біреу Арыс, біреу Шалқар. Темір жол бойында үш сағатпен жүретін, үш уақытпен жүретін. Үйде қанша, негізі отбасында қанша адам болды? Отбасында 5 адам, менің алдымда үш әпкем бар. Үшеуі де тұрмыс құрып өз алдарына кеткен. Одан кейін мен, енді ұлдың үлкені болып есептелеміз, менен кейін бір інім бар. Әпкелерімнің барлығы қаржыға байланысты жұмыс істейді. Барлығы бір жерде банкир, бір жерде кассир, бір жерде барлығын бітірген финанс. Өзімнен кейін жаңа інімнің де жұмысы сол қаржыға байланысты. Ол да банкіде. Тек қана ішінде актер болып жүргенмен сол ауылдың адамдарының бәрі айтады екен. Әкемнің аты Амангелді ғой. Амангелдінің балаларының бәрі адам болып кетті. Ішінде біреуі ғана әртіс болып қалды деп. Әртіс болып қалып жүргенмен қалғандарының барлығы жаңағы әпкелерім, інім барлығы сол қарсы саласын. Өтпейді, әртіс болсаңыз, жалпы бесеуміз семьяда. Әртістердің қазір алларының бірісіңдер, жазғандарыңыз анау қолыңыздан жазу да келеді, ойнау да келеді. Енді ол өте бір негізі сахнада жүрген кішігірім бір андай бір 8 қырлы 1 сырлы дейді ғой негізі. Сондай азаматтың бір екеніңіз білеміз. Ал енді әкемізге келсек, анамызға келсек, қандай адамдар еді сол кісілер? Менің әкешім енді өте қарапайым адамдар. Қазір нешеге келді? Бар ма? Әкем қазір 76-да, шешем осы күні кеше ғана 72-ге толды. 72-ге толды, әкем 76-та. Енді шешем бала бағып көбіне үйде отырған. Жалпы енді әйел заты үйде отырып баланың тәрбиесімен айналысу керек қой, сондықтан жұмыс істемеген. Азмы жұмыс істеген енді әйелдерге байланысты. Жалпы көбінесе үйде бала тәрбиесімен айналысқан. Ал әкем темір жолшы. Өмір бақиына сол темір жолшы, білмеймін тіпті 40 жыл ма 50 жыл ма стажы бар шығар. Сол темір жолдың бойында темір жолшы болып істеген. Сіздер ақылдасқан кездеріңде өзіңіз әкеңмен отырып, мысалы әртіс болғың келеді, немесе осындай бір ойнасам қалай болады, немесе бір тентек болып қойған кездеріңізде сол әкеңмен ашық сырласып білдің бе, әлде тек қана көзқараспен ғана қарап үндемей өтіп кеткен кездерің болды ма? Енді былай қарағанда жаңағы біреу артист боламын, әнші боламын, актер боламын деп кішкентайынан армандамайды деп жатады ғой, өсе келе белгілі болады. Мен негізі кішкентайымнан армандағанмын. Кішкентайымнан армандап сол мектептегі болатын бүкіл жаңағы байқау қойылымдарға, КВН-дерге қатысып, одан кейін бізде Шалқар ауданының мәдениет үйінде тамаша ойын сауық отауы деген
кәдімгі осы тамаша өтетін. Иә. Сол жаңағы Құдайберген ағаларымыз, Марат ағаларымыз, Уайс ағаларымыз ойнаған тамашаны қайталап та қоятын кездеріміз болатын. Енді аудандық халық театрының жанынан құралған дейді, жаңа тамаша ойын сауық отауы болатын. Сол кезде 5-ші класымнан бастап, сол кезде мені шақырған, бір Наурызда концерт болып, бүкіл мектеп қатысып, стадионға концерт қойғанбыз. Сол кезде сол мәдениет үйінің режиссері Мұхаммед Инсеп деген кісі мені көріп қалып, қай мектептің баласы екенімді сұрап алып, мұғалімдерден кейін келіп, мектептен келіп мені алып кетті. Сөйтіп домкультураға жаңа мәдениет үйіне алып барып, бізде осындай тамаша болады. Жылына 4 рет еді ол кезде. Жаңа жылда болады. 1-ші майда болады, 7-ші ноябрьде болады. Одан кейін Наурызда болады, қателеспесем. Осы жылына 4 рет квартал сайын. Сол кезде бізге сен керексің, баланың рөлін ойнайсың деп. Соның арасында жаңа кіріп шықпа рөлдерді, баланың рөлдерін ойнап жүріп, 5-ші класымнан бастап сол Шалқар аудандық мәдениет үйінің қызметкерлерімен бірге араласып жұмыс істеп жүрмін. Сол кезде менде сол 5-ші класымнан бастап ана сахнаны сезіну, дәмін сезіну, халықтың ықыласына бөлену, қол соққан маған ұнады ма, білмеймін, сол кезден бастап мен шынымен осындай өнер адамы болсам екен, әнші болсам, енді анық білген жоқпын да, бірақ әртүрлі сахнада тұратын, сахнада сөйлеп тұратын адам болсам екен деген бір арманым болды. Соны бірақ менің енді бала тәрбиесімен анамыз айналысқан деп айттық қой. Аналарымыз жағы, нағашыларым көбінесе әншілікке жақын. Олар домбырада шертеді, ән де айтады. Әй, нағашыларын тартқаннан кейін деп қазақ жай айтпайды. Иә, жай айтпайды. Енді сондай бір жағынан нағашыларымнан дарыған шығар деймін, бірақ менің әкемде сөзге шешен кісі болатын. Ол кісі сөзге. Енді ол домбыра ән салмаған менен, бірақ сөзге шешен. Сөйтіп сол мектепті бітіргеннен кейін оқуға сол именно дәл жаңа режиссер мамандығына қолымнан жетектеп әкем барып түсірген. Осыған енді мен сені институтқа оқытуға шамам келмейді. Пока осы Күлпросветте оқисың деп соған түсірген. Содан бастап әрмен қарай кеттік. Жалпы мен артист боламын дегеніме үйдегілер қарсы болған жоқ, қуанбаса қарсы болған жоқ. Енді мынау көп сахнада жүрген, әзілде ойнап жүрген, әсіресе мына өзіміздің жаңағы үзеңгілес азаматтардың көбі ойнайды. Бірақ соны көп жаза алмайды. Иә. Мен ойлаймын, жаңа сіздің әртістігіңіз нағашыларынан кетсе, авторлығыңыз әкең жағына келеді деп сөз. Сонда мысалы сіз негізі кішкентай кезіңізден бастап жаздыңыз ба, әлде кейін келген дұрыс па? Кішкентай кезімнен бастап жаздым деп айта алмаймын, бірақ ең бірінші жазған туындым деп айтсам болады. Ең бірінші жазған туындым сол 2000-ші жылдары басталған шығар. 2000-ші жылы Ақтөбеде қазіргі Екізу театрының директоры, режиссері Нұрлыбек Жуатқан деген азамат бір конкурс өткізді. Айтқыштар Ақтөбеде деген. Соған барлық қатысушылар өзі жаңа бір-бір монологпен шығатын болды да, сол кезде мен осы тіл туралы монолог жазсам ұтымды болады деп, қашан қазақ боламыз деген бір монологты отырып өзім жазғам. Ең бірінші алғашқы немде сол өзі алғашқы. Енді бірден мен жаздым да соны орындадым деп айта алмаймын, әрине көрсеттім бір кісілерге. Қараттым, біреулер оқыды, біреу қосты, біреу мынауың артық екен деп алып тастады. Өнер жүрген ағаларымыз көрсетіп, басы бүтін бір дүниені жасап, сол айтқыштар Ақтөбеде деген конкурсқа қатысып, содан бірінші орын алғанмын. Сөйтіп сол монологымменен 2002 жылы Шымкентте өткізген шаншар ұйымдастырып, волейбол ағалар фестиваль, оған барып сол жерден дипломат атанғанмын. Кейіннен Шабыт 2004 жылы Шабыт фестивалінде Мейірман Нұрекеев атындағы сыйлықтың иегері болып, сол жерден шабыттан орын алдым осы монологыммен. Содан барып басталды негізі. Енді балалық шаққа қайтып келсек, кішкентай кезіңізде мысалы ол адамның өзі тұлға болып қалыптасуы сол балалық шақтан басталады ғой. Кімдермен қалай жүрсең, ұяда не көрсең дегенше, кішкентай кезіңізде бір зиянды нәрселерден бойыңды аулақ алған кездер болды ма? Мынандай болмаса екен, мынау дұрыс емес қой деп. Енді кішкентай кезінде оның көп нәрсенің өміріңе кедергі болатын зиянды нәрсені, зиян емес нәрсені деп ажырата білмейсің. Балалық қой енді, балалық болғаннан кейін бәрін де істеп көруге тырыстық. Бірақ менің ана мектептегі бір мектеп аралық конкурс байқау болса, бірінші өшіретін мені қоятын, сол жерде әртүр қатысқан байқаудан бірінші орын алып келетінбіз. Сол кезде мені қоғамдық жұмысқа жақсы қой деп кейбіреу 3 қойып беретін, кейбіреу 4 қойып беретін. Бірақ шыны керек сабақтан нашар болдым.
тек қана мына өнер десе ішкен асын жер қазақ тілінен әдебиеттен ғана жақсы болдым. Бірақ қалған сабақта тарихтан шамалы білдім, өйткені себебі батырлар туралы білген жақсы көретін. Қалған жаңа алгебра, физика, математика дегенге мен әлі күнге дейін есеп шығара алмайтын адам. Я химия қиын, ашиды миың деген әлі күнге дейін нашар адаммын мен. Баланың сабағын оқыта алмаймын мен. Шыны керек. Жаңа енді әдебиет, мақал нелері болса, енді оны жатып алып диванда тек жатып алып шығарып жіберемін ғой. Сондықтан да барлығын да жасадық. Сабақтан қашып кетіп суға түсіп, сентябрь айында күннің салқынына қарамай сабақтан қашып суға түсетін едік. Мойнымызда қызыл галстук болды. Комсомолға өте алмай қалдық біздер. Пионерден қайттыр ғой. Міне, комсомолға өтеміз келесі жылы деп тұрғанда, сол кезде 15 одақтас республика құлады да, мен мына мойнымдағы галстукты қыртыс-қыртыс қалай болса солай тағып аламыз. Апайлар ұрсатын сосын ойлайтын, осы қашан осы галстуктан құтылып, нарға бел кесем деген бір значок тағып үлкен жігіттер құсап жүреміз деп. Сол арманыма жете алмай кеттік ақыры. Сөйтіп пионер болып қалып қойдық. Балалық шақта есіңде ме, үлкендердің жаңағы ораза ұстағандары, немесе үйінің маңайында көрші болсын, үйдің ішінде болсын, мынау намаз оқитын адамдар болды ма? Болды. Мен алысқа бармай ақ қояйын, өзімнің әжем, әкемнің шешесі, Меруерт деген кісі ораза ұстайтын. Жаздың күні қоңыр салқын жерде үйде демалып жататын. Сосын барып ауызда шашын уақыт болып, әжең шайға шақыр деген кезде барып шақырып келетінбіз. Ол кісі 5 уақыт намазын қаза қылмаған кісі. Кеңес үкіметінің кезінде 5 уақыт. Қолынан құман түспеген кісі. Құман дегенді мен кішкентайымда көремін. Әжем неге осы дәретханаға құманмен барады, құман алып баратады, құман алып келеді? Баламыз ғой, білмейміз. Әжеміз кимешек киген кісі. Үйде отырып кимешек киген кісі. 4-5 кимешегі кіріп келген кезде аулада жайылып тұратын, аппақ болып. Ал біреуін өзі киіп отыратын, ауыстырып күніге. Өмірі әжемнің шашын көрмеген. Анда-санда бір жайып тарап отқан кезде болмаса, былай шайда отырғанда, қонақта отырғанда кимешек басында үйде әлі күнге дейін түскен суреттері кимешегін тастамаған кісі. Сол кісінің ораза тұтқанын да көрдік, намаз оқығанын да көрдік, тәсбих санағанын да көрдік. Біз ойыншық қылып алып отыратынбыз, оны неге не істейді екен, бүйтеді екен деп бірдеңелерін айтып отыратын. Көзіміз көрдік бала кезімізден. Тәубе. Жаңа. Ал енді кішкентай кезіңізде, балалық шақта сүйікті ойыныңыз қандай болды? Енді түсіндік, сахна өнер ол 4-5 класстан басталған. Ана бірден 2 класта, 3 класта достар қандай болды ауылда? Бізде енді де, біздер енді қазіргі балдар көбіне үйден шықпайды. Мана Sony PlayStation деген бар. Сіздің де балаңыз бар, менің де балам бар, үйден шық. Білмеймін, біздің кезіміздегі ойындар нағыз экстремальный ойындар болған шығар. Таңнан кешке дейін доп ойнайтынбыз. Футбол ойнайтынбыз, волейбол ойнайтынбыз. Мектепте де волейболдан жақсы болдым. Бес қаңылтыр деген ойын болды, сіздерде болды ма, болмады ма? Қандай? Бес қаңылтыр. Кәдімгі тушонканың қаңылтырлары бар ғой, пустой. Соны бесеуін жинап қоямыз да, доппен ұрып құлатамыз. Бұл екі командаға бөлініп, ана құлап шашылады ғой. Енді соны жүгіріп жүріп ана допты тигізіп алмай жинап кету керек. Өйткені біреу доппен ұрады, жақындасаң, шашылған жерге жақындасаң доппен ұрады. Соны допты тигізбей бес қаңылтырды қайтадан тетіп қоятынбыз. Одан кейін жаңағы бір жерде выше бала деп атып, бір жерде ортан групп дейді. Доппен ұрып екі ортада ойнайтын. Ортан групптар ойнадық. Асық ойнадық. Ләңгі дегенді енді тепкен кезде бәтеңкіден бәтеңке қоймай тебетін едік. Таңнан кешке дейін қара терге түсіп. Одан кейін бізде қызыл ту деген ойын болды. Сіздерде бар. Бәрі жерде болды ол, иә. Екі жаққа ту қойып алып қашатын ба? Иә, соны алып қашамыз ғой. Соны ана алып қашқан кезде, білмеймін, біздің ауылдың енді шалқардың балалары соншама енді кейде қашқан кезде бір көше қашасың. Анау қалмайды. Екі көше қашасың, қалмайды. 3-4 көше қасып тілің салақтап жүгіретін шама жоқ, былай кетіп бара жатырсың, бірақ ана сонда да еріп келатыр. Сөйтіп көрші ауылға дейін қашып кеткен балдар болды. Не деген ол ойын деймін да, қайтпайды түнге дейін, таңға дейін. Сенің ойындарың ауданға бөлінеді екен ғой. Сосын айтасың, болды, қайтамын, шаршамын, қараңғы батты, шаршадым дегенге дейін соңынан қалып маниактар ұқсап бір бірімізді қуғанда енді сөйтіп қуатын ойын болды. Не деген енді жаңа өзіңіз айтқандай көп нәрсені біз көрдік, оқыдық дегендей. Сүйікті кітабыңыз кішкентай кезде 2-3 рет оқитын кітаптар болды ғой, бір қайта-қайта. Мен сүйікті кітабым Алтын кілт деген бір кітап болатын. Алтын кілт дегенде оны бәрі ойлайды, бір Буратинаның кітабы екен. Ол Буратинаның кітабы емес, ол детектив кітап. Бір үйге ұры түседі да, сол ұрлық жасап жүреді да, мына жерде вазада ирис конфет тұрады деген, золотой ключик деген. Соны алады да, алып жейді да, қағазын енді ұры ғой, қалтасына бір екеуі полда қалады да, бір екеуін қалтасын салып алады. Келген детектив ана ұрыны тапқан кезде жаңағы қалтасынан ирестің қағазы шығады да, детектив кітап. Сол мен балаларға арналған детектив, Алтын кілт деген. Сол кітап менің есімде, кішкентайымда соны оқыдым. Тағы қасында 2-3 оқиғасы бар, сол Алтын кілт қатты есімде қалыпты.
кішкентай кезімде сол детективті оқыдым. Ұстаздарға келетін болса, қайтадан сол мектепке айналып келсек, сіз жаңа маған ұнаған, сіз айттыңыз бір мені тауып алып осы мектептің оқушы деп, өнердегі ұстазыңыз, бастаған ұстазыңызды жаңа айттыңыз енді, сол кісі деймін. Мұхаммед Енсепов деген менің ең алғашқы режиссерім, Шалқар аудандық мәдениет үйінің режиссері болып. Өнерге баулыған, үйретті. Қазір де бар ол кісі, бірақ қазір зейнетте, өнерге баулыған көп нәрсе үйретті. Көп нәрсені үйретті. А мектепте қандай ұстаз? Жақсы ұстаз болдың ба бір? Мектепте де ұстаздар көп болды. Жаман ұстаз жоқ қой енді, бірақ енді. Енді мектепте ұстаздар көп болды. Біздің класс жетекшіміз Алуаш деген апай. Мен қазақ тілі әдебиеті класынан тереңдетілген класты оқыдым. Сондықтан тек қазақ тілі әдебиетін ғана соған жақын болған шығармын. Қалған сабақты қатырғаным шамалы. Әбжәми деген ағайымыз болатын. Сол кісінің сабақ түсіндіргені барлығы маған ұнайтын. Сол кісіден көп нәрсе үйрендім деп айтуға болады. Ол кісі қазір марқұм болып кетті, мектептегі ұстазым. Сосын тағы да бір ұстаз деген кезде мен есіме түсіп отыр. Кейбір ұстаздар болатын. Мектепте балалар тұрғызық қойып, айналайын, аузыңды бір а деп аш шейін болмаса, іш қойып берейін дейтін. Сол кезде мектеп сызылып орнынан тұрады да, үндемей тұрып, отыр екі дегенге дейін үндемейтін. Ал мен бір қасиетім сабақты білмесем де шығып алып сөйлей беретінмін. Соны бірақ айтып тұрған дұрыс емес, сен басқа нәрсе айтып тұрмын. Сонда апай қарап отырады да маған күледі деп айтып, балаларға қарап, мына қараңдаршы мен. Мынау дым білмейді дейді. Бірақ ауыз жабылмай тұрды. Қалай мен бұған екі қоямын? Толық үш деп үш қойып береді. Сөйтіп үш алып өскен баламын. Мен сен қалада өстің. Шалқар ол қала үлкен. Мен қала болғанмен де ол кездің қалалары сол мал ұстаймыз, үйде жаңа бақша бар. Ол да ауыл есеп қой, қазіргі Алматыдағыдай қала емес енді, аудан дегені болмаса енді былай ауыл енді бізде. Сондай сенің ауылға барғанда біз жерлер бар ма? Біз ауылға барған кезде сағынып баратын бізде көл бар. Шалқар көлі деген Емберген Тереховтың әні, Шалқар көлі өзімізге шағалалы көк теңіз, Шалқар құмы өзімізге күндей ыстық тек тегіс дейді Шалқар вальсінде айтылады. Керемет сол. Кейде барған кезде жаның ашиды, көл тартылып қалған. Бір екі жыл тіпті жоқтын қасы болып қалды, су келмей қалды, бір өзендер арналар жабылып қалды ма білмеймін, қараз болды ма. Осы соңғы бір екі жылда Шалқар көлі қайтадан үлкейіп, қайтадан балық бар, талай балық ауладық, талай түстік. Көл енді біз үшін енді Шалқар көлі ол жерде кәдімгі. Көбісі таңғалады, бір теңіздің жағасында өскен адамдар ұқсап, Шалқарда жүзу білмейтін адам жоқ шығар. Барлығы жақсы жүзеді, барлығы балық аулайды. Қанша жерде ашаршылық кезінде де біраз асыраған көл ғой. Сол көлге барамыз. Одан кейін енді жаңағы айтып отқан әжеміздің балалары, әкемнің ағасының жанұялары қарашаңырақ әлі Шалқарда. Менің әкешім қазір енді қалада тұрғанменен, Ақтөбеде облыс орталығында тұрғанменен ауылда баратын қарашаңырақ бар. Сол үйлерге барамыз, талай ойнаған жерлеріміз. Ауыл деген енді жеріміз, білмеймін, сол кезде бәрі үлкен сияқты. Қазір барсаң кішкентай. Мектепке кірген кезде адасатын едік, үш этажды мектеп. Не деген мектеп деп, жаңа мектеп салынып кіргенбіз соған. Қазір ол мектеп кішкентай. Жаңа барып жүрген нағашыларымыздың үйіне барсаң да үлкен залы бар еді, қарасаң кішкентай. Қазір енді өскесің ба, бәрі кішкентай болып қалған, бәрі не алып қалған. Бірақ дегенмен оларды жаңағы кім-кімнің де туған жері бар шығар, сағынышын көрген сайын аршылар деген, ол туған жерге деген сағыныш ол еш уақытта басылмайтын нәрсе. Қай адамда, қандай ауылда өссең де. Мысалға мен кейбір ауылдарға барған кезде таңғалам. Әсіресе оңтүстіктің ауылдарына, Алматының айналасын, Шымкенттің айналасын барған кезде, қандай деймін бе ауылдар, жап жасыл, тал өсіп тұр, алма керек пе, анау өсіп. Біз жақ енді ол жағынан ұяттылығымыз. Кемшілік жағынан бізде кішкене онша жоқ енді. Менде де сондай болды. Бірақ сонда да енді мен ауылымда кезінде ештеңе өскен жоқ, сосын мен оны жек көремін деп айта алмайсың. Ештеңе өспесе де қу тақырда өссек те ол ауылды біз бәрі жақсы көреміз, туған жеріміз. Дұрыс, туған жерге ештеңе жетпейді. Жаңа өзің айтқандай, бізге сол кезде бәрі үлкен болып көрінуші еді деп. Бірақ сол қазір көзімізге кішкентай болып көрінгенмен оның ыстығы, сағынышы әлі күнге дейін сол басылмайды. 70-ге келсең де, 100-ге келсең де, сол ауылыңа барған кезде сол кездегі балалық шағыңызды ең бірінші балалық шағыңды елестетесің, екінші сонда бірге ойнаған балаларыңды, бірге жүрген кішкентай тәтті кездеріңді әрине көз алдымыздан кетпейді. Ал енді бауке, біздің бағдарламамызға келгеніңізге мыңда бір рахмет, уақыт тауып сахнаның төрінен көріне беріңіз, шығармашылықтарыңыз әр уақытта таусылмай
қазақ елінің бір керемет мақтанышты ұлдарының бірі болып жүре беріңіз. Алла тағала берекеңізді берсін, балажаңызды қызығын көріңіздер, қазақтың сахнасының төрінде көріңіз. Ал енді құрметті телекөрермен, балалық шаққа саяхат бағдарламасына арналған уақытымыз осымен тамам. Аман саулықта кездесейік, хош сау болыңыздар.